Аспантаулар аясында қасиетті хан тәңірі баурайында кіндік қаны тамған әрбір перзенттің талабы да, арманы да таудай болуы табиғи заңдылық. Ұлылардың кіндік қаны тамған қасиетті мекен Райымбек ауданында дүниеге келіп, Нарынқол ауылындағы балаларға арналған киелі ордада қызмет етіп, рухани қазынаны насихаттап жүргенімді мақтан етемін. Мен Күлшібаева Елдира Қалибайқызы, Райымбек ауданы Нарынқол балалар кітапханасының кітапханашысымын. Мәртебелі кітапханашы мамандығын аяқтап, осы рухани ордада қызмет еткеніме 15 жыл болды. Бұлай болса кітапханамызға бірге саяхаттайық. Біз ең алдымен жастарды кітап оқуға баулуымыз керек. Сонда жаппай кітап оқитын ұлтқа айналамыз. Кітапхана мемлекеттің, ұлттың негізгі жады. Еліміз үшін құнды тарихи деректер мен материалдардың дені кітапханада сақталады. Сондықтан кітапхана ісін дамытуға бейжай қарауға болмайды. Кітап оқырманға қолжетімді болуы керек. Кітап құмарлылық жақсы қасиет деп мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев атап өткендей, рухани қазынамызды қасиет тұтып, болашаққа жәдігер етіп қалдыру біздің басты парызымыз. Бүгінгі таңда кітапханамыз Ербис автоматтандырылған бағдарламасына көшіп, электронды библиографиялық дерек қорларымен жұмыс жасауда. Кітапханамызда коворкинг орталығы және де Жетісу адалдық алаңы жұмыс жасайды. Оқырмандарымыздың кітапқа деген қызығушылығын арттыру мақсатында кітапханамыз заманауи технологиялармен жұмыс жасауда. Оның дәлелі ретінде «Балалық шаққа саяхат» кітабының аудио аннотациясын назарларыңызға ұсынамыз. Бердібек Соқпақбаев, «Балалық шаққа саяхат» повесі. Туған жерге тағзым, келбет сөнбес сәулелер, ертегімен есейемін, ғибратты ғұмыр, кітап білгірі болашақ тұлға жобалары, кітапханаға кітап сыйлайық, білім кілті кітапта, жылы жүрек жомарт қол, бір ел бір кітап акциялары жүзеге асырылады. 2022-2025 жылдар аралығында Нарынқол балалар кітапханасының ұйымдастыруымен Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығына орай Алаш жұртының ақиығы атты ғылыми тәжірибелік конференция, Бар жақсылық балаларға атты Open Air, қазақ дәстүрі тұсаукесері мерекелік шаралар, жерлесіміз қазақ әдебиетінің классигі Бердібек Соқпақбаевтың 100 жылдығына орай бір ел бір кітап акциясы аясында қаламы қазыналы қаламгер атты кітап көрмесі, әдеби аукцион, балалық шаққа саяхат әдеби байқаулары, балалар әдебиетінің бәйтерегі оқырман конференциясы, Бердібек Соқпақбаев Дала жұлдызы тейбл-топ өткізілді. Мерекелік шаралар 1 наурыз алғыс айту күні, көрісу күні, наурыз мейрамдары өз деңгейінде аталып өтті. Биылғы жылы наурыз мейрамына орай кітапхана ұжымы аудан тұрғындарына 80 литр наурыз көже, 40 келі бауырсақ, ораза ұстаған жандарға құрма мен су тегін таратып, аудан тұрғындарының ыстық ықыласына бөленді. Жұмыс барысында оқырмандардың қызығушылығын арттыру мақсатында заманауи тәсілдерді, технологиялық мүмкіндіктерді пайдалана отырып, әлеуметтік желілер Zoom платформасы арқылы түрлі қызықты шаралар ұйымдастырылды. Елімізге белгілі тұлғалар мен онлайн сұхбаттар әлеуметтік желілерде жарияланып отырады. Сүйікті ісім кітапхана саласымен қатар қоғамдық жұмыстарға белсене араласамын. Түрлі мәдени іс-шараларда оқырмандарыма жаңа қырымнан танылдым. Бүгінгі таңда әр қазақстандық үшін мәні мен маңызы артқан Таза Қазақстан экологиялық акциясы аясында біздің ұжым әр сенбілікке ұйымшылдықпен атсалысып, өскелең ұрпаққа шаған ортаға құрметпен қарауды насихаттап келеді. Отанды сүю парыз, қорғау міндет. Ел үшін еңбек ету үлкен бақыт. Мен өз мамандығыммен мақтанамын.